шынымен қорқпайсың ғой, иә? Қайталап айтам, Роза апкенің үйіне апарып тастайық сені. Туй, мама, айттым ғой, қорқпаймын деп. Сонда сіз бірақ күн, одан да құрбыларым шақырып, бірге сабаққа дайындаламыз дегенді. Сонда да көрші тәтеңе тапсыр кетем, кешкісін қарайлап тұрады саған. Жарайды, сізден ішіне келесіздер. Жолды кесіп айтпайды, бұйырса таңға жоқ келерміз. Айын, босаңдар шертерек шығайық та. Маған бірдеңе аларсың, сабағына кешікпей бар. Бұзық болмай, қызым, жақсы? Сәлем, достар, бүгін мен үйде жалғыз қалдым. Тура бір кинодағындай. Атанам Таразға тойға кетті. Мен бүгін уақытымды сіздермен әрі қызықты өткізуге тырысамын. Сау болыңыздар. Алло, Бибінар, қайсың? Нан жақсы. Сен бүгін мен үйіме келе аласың ба? Ау, я дәл қазір ма? Тыныштық па? Не үшін? Үйдегілер тойға кетіп қалды дейсің бе? Сонда түнге дейін жалғыз боламыз ба? Тағы кімдер шақырдың? Сен, мен, Аржан, сосын, Айя, Жансая. Біз бүгін төртеуміз бірге көңіл боламыз. Күшті ойындар ойнаймыз. Онда түрлі ойындар ойнаймыз. Қызық болады, я? Онда қазір мен мамамен сөйлесіп көрейін, содан кейін саған айтам. Жарай ма? Күтім. Кинодағында үйге жалғыз қалдым. Тараздағы ата-анам тойға кетті. Бүгін мен уақытымды сіздермен қызық әрі неше түрлері жасап өткізуге тырысамын. Сау болыңыздар. Ох! Тілікке көшу керек. Түсінбедім, ұрлау операциясы? Мен емес қой, айтып отқан анау қой. Үйінде жалғыз дейсің бе? Иә, жалғыз. Айтпақшы, ол қалай үйінде жалғыз мама папасы қайда кетіп қалған? Мамасы мен папасы бір күнге тойға кетіп қапты. Тимесіңдер, телефоннан көріңдер. Жаңа жібермеді ғой. Телефон деген рахат болды ғой, иә? Кімнің не істеп, не жеп жатқан бәрін біліп алатын. Рат, қалай қойыңыз, бөтті. Әуелі, ас тесік. Нені? Кәдімгі су ғой? Иә? Сен сонда гайланың ішіне су құйып ішесің бе? Кайф қой, гайлы ішкенде сияқты болады. Шотан, қалайсыңдар? Қалайсың, Мәди? Мәди, не істеп бүттің? Не істеп бүттің? Бір сағат болды ғой, аяқта отқанымызға. Общем, бағана келе жатқанда бір қызық болды жолда. Қандай? Общем, машинамен келе жатқан ба жолда? Сөйтсем, дәл алдына бір Некси тақалып қоймайды ғой. Өзім 120-мен кетіп бара тұрмын. Сөйтті де екеуміз былай келіп бағыт шабысып қалдық. Сен ішіне бәріне түк болмағың ғой. Шынымен ақ не болды? Жоқ, сөйтсем, түсім екен ғой, қорқып оянып кеттім. Ой, сен де бір ауырасың ба? Әңгіме Қандай план? Қысқасы, аяулымның анасы мен әкесі тойға кетіп қапты. Аяулым үйінде ертеңгейдің жалғыз болады екен. Абай, сен жоспар бойынша аяулымды сыртқа шығырып әңгімеге тарта тұрасын. Біз Мади екеуміз үйдің артында терезе бар, әрдайым ашық тұратын. Содан кіреміз. Арман... Құмай, мен қызбен сөйлесе алмаймын. Шынсың ба? Кетші. Онда мен сөйлесейін. Сөйтсің. Мен ондай қатырамын ғой. Жарайды, осылай болсын. Абай, сен терезенің түбінде тұрасың бізді күтіп. Біз Мади екеуміз шегіріп, заттарды саған береміз. Сенің міндетің барлық заттарды көшеге алып шығу. Сосын қолымызда телефон мен наушник болсын, бір-бірімізбен хабарда отырамыз. Күшті ғой. Сосын, достар, бұл мүмкіндік бірақ рет кездесін. Сол үшін дұрыстап жүрекші өтініш. Мен аяулым жарты сағаттай сұрайды. Жарты сағат? Сенде. Сосын осы жерде алған заттарымызды гарант қапарып сатамыз. Гарант не сатсын да ала береді ғой. Дұрыс. Онда 15-20 минуттан осы жерде кездесейік. Кеттік. Ол тарқ. Же. Аржан! Естімейсің ғой, айқайласам да. Құлағымда наушник тұрған ғой. Құлағымда сенде. Қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Жүріпсің, қайда шықтың? Я, аялым үйінде бір өз екен. Соның үйінде бара тұрмын. Неғылда? Түрің бұзылып кетті ғой. Кім бар үйінде жатсыңдар? Бибінар, мен, Жансая. Неғылда түрің бұзылып кетті ғой. Мүмкін бармай-ақ қоясың. Неғылда?
уақыты просто қазір кешке. Қауіпті нәрсе жасай енді. Қандай қауіпті нәрсе? Айтсайшы де. Енді біреудің үйі болған соң қауіпті ғой деп атқаным ғой. Аяулым біреу емес, ол менің құрбым. Және мен өзім білемін. Абай, мен сен бес сасамындай білемін ғой. Қазір айтпасаң, өткенде мектептің артында шегетін балдармен тұрғаныңды мамаңа айтып беремін. Айтам дейсің ба? Айтқандай қыздар сендерге бір бомба жаңалығым бар. Айтшы, қандай? Руслан саған сөз салды ма? Ана оның бұдағы Руслан ба? Жоқ, басқа нәрсе. Бүгінгі күнімізді қызық қылатын нәрсе. Айтсен, бош кез. Қысқасы жаңа мен жолда Абайды көрдім. Сен үйіңе ұрлыққа түспекші екен. Қалай? Шынымен ба? Алдап тұрған жоқсың ба? Жоқ, білесіңдер ғой. Абай өтірік айта алмайтынын. Тогда полиция шақырайық та, не тұрыс? Тоқтандар, тоқтандар. Толығырғанша қалай, қашан? Қысқасы, мақсат сен үйде жалғыз қалатыныңды біледі екен. Сондықтан достарын жинап, ұрлыққа түспекші. Үйдің артында ашық тұрған терезе бар екен ғой. Оңбағандар орын жазасын беру керек. Бірақ олар біздің осында болатымыз білмейтін шығар, иә? Иә, олар осы жерден ұтылып тұр. Опа. Таптым! Біз ешқандай да полиция шақырмай, олардың сасын өзіміз береміз. Тура один домадағындай. Оо, табылған ақыл. Өзіміз қақпан құрайық. Олар осында жақындап қалған шығар, біз тез жоспар құрайық та онда. Иә, бүгінгі күніміз қызық өтетін сияқты. Ендеше ұлан жүрсін! Сәлем супер көрермен, егер де сен киноға түскің келсе, атанаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біз Қазақстанның әр нүктесіне барып кино түсіргелі жатырмыз, солардың ішінде сен де болуы мүмкін. Так, жігіттер не болып кетті? Абай қашан келеді? Қазір мен хабарласып көрейін. Хабарлашы. Не болды, алдыма телефонды? Майданы. Лео, мау бас, құтақ маған шығар. Кеттік, ол сақып тіре береміз дейді. Е, болды, жігіттер түнді әтір кеттік. Жұра. Жоспар бойынша сен ішке кірді, аяғым шақыр. Аяғым сыртқа шыққан екен бізге хабарын айт. Құпия сөз мектеп. Сен бізге мектеп дегенде біз іске кірісеміз. Жақсы, бір-бір есіліп тұр ба? Иә, есіліп тұр. Бар, тез бар. Аяулым! Екешінің арасында не алып жүрсің? Жай саған бір айым еме кеп тұрған едің. Қандай? Жүрсе ұзақ айым еме ғой. Рет. Рет. Ма? Ма айтым ба, не дедің? Иә, білесің ба, алдында мектепте бір оқиға болған еді ғой. Қандай? Жүрсе ұзақ айым еме, жүрс сыртқа шығып жүрсің. Мектепте, мектеп. Сен ана тұрсай көмейгі, мен әне қабарым жүрім.
Сен мұнда неге жүрсің? Не ұрлауға келдің? Бергендер тез. Қыздар, мұналар не істейміз? Жата берсі ояңа жа. Жатқан түрлерін қарашы. Нандай мақала не істің бар меді? Олық түбі қорлық деген. Олар жығыз жақсылап тұрып керек. Ай, кергеміз қызыр қатеріздің. Ай, мақсат. Тиспе оған. Тас сөз не ұсынсан, да? Айнен не ұсынан шық, жүрші, ішке қорып. Жүрсі? Не ола? Қатей. Аяулым, ау, жүрішке кір бәрі бітті. Иә, жүрішке кір қолақ болды. Жо, рахмет, менде аңдақта баратын жерлерім бар. Сен де қалып кетіп барасың ба? Мен білем, айман. Полиция шақырмағанды қаласаң, жүр. Мәдисе оңды не істеп отыр? Өтірік білмегенсімеш? А, қыздар кешіндеш. Бұның бәрін бастаған мұна мақсат. А, бірақ мақсат қайда? Мақсат ба? Мақсатты не аласын? Бұзықтар, сен мен полиция шақырамыз ба? Абайдың маған ұрлық туралы айтқаны жақсы болды. Абай? Түсінікті. Қыздар кешіндіш ме, өз қатем түсіндім. Сене кешірім сұрасам болды ма? Сендер ұрлық жасадыңдар, сендер жазалау керек. Қыздар, өз қатемді түсіндім. Кешіндіш, біз тек жіберіңдерші. Ойлану керек. Жақсы. Айтқандарына сенейік, бірақ біздің көшеде лас адамдар көп тұрады. Жаза ретінде сол көшенің бойын үшеу бір ай бойы тазалайсыңдар. Иә, лайықты жаза. Егер де орындамайтын болсаңдар, жаңағы түсіріп алған фотоны біз аяулымның ата-анасына көрсетеміз. Одан кейін не болатынын өздерің ойлай беріңдер. Иә, орындаймыз, шынымен. Алдамаймыз, бірақ біз кешіріңдер. Қыза кешіріңдер. Мақсатты шақырсақ болар ма? Иә, қар. Ол қашып кетіпті. Өмірде өзгермейтін адамдар бар екен ғой. Иә, рас. Да, алло. Өзің ғана жүрсіңші. Не сумишься, все на уровне что? А пивер телефон как? Не сиди уровне что видишь, все на? Не шарван бы. Кого не шарван бы? Тебе мой телефон на рот пошел, а? А кишим бы на улице? Бар. А пар постоим бы кишиме? Кем я пошел уго на пар? Мама вагает. Сен бір нәрсемен бүкіл өміріңді құртып жатқаныңды білесің ба? Қазақта жақсы сөз бар. Ұрлық түбі қорлық деген. Он екі мүшең сап-сау. Не ұрлық жасап жүрсің, а? Е, өзің бегімен ақша таба алмайсың ба не? Бақан мүшең. Болды енді, бар. Ұрлық жасама.
Йо, сәлем супер көрермен! Егер де кино ұнаса, лайк басыңыздар, каналға тіркеліңіздер. Өткені келесі видео бұдан да мощный болады. Сонда көріскенше, сау сәлемет болыңыздар.